Армысыздар, қадірменді көрермен қауым, сіздер Аграрлық несие корпорациясының YouTube арнасын тамашалап отырсыздар. Бүгін әдеттегідей ауыл шаруашылығы саласы туралы, әсіресе егіншілік саласына ерекше тоқталсақ деп отырмыз. Олай болса, осы бағыттағы сұрақтарымызға жауап беруге студиямызға қонаққа келген Даниловский серіктестігінің бас директоры Айбат Есентұров мырзамен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Айбат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Енді айтып отырмыз егіншілік шаруашылығы деп. Сіз ең алдымен осы бағытта еңбектенетін, былайша айтқанда осы Ақмола облысы өлкесіндегі ең ірі шаруашылықтардың, іргелі шаруашылықтардың бірісіз. Осы ретте бұл жұмысқа қалай келдіңіз, шаруашылығыңыздың жаңағы тарихы қалай басталды, содан бастаған әңгімемізді. Рахмет, студияға шақырып, сұхбатқа шақырғандарыңызға. Біз жаңа айтып кеткендей, Бұланды ауданында шаруашылығымыздың істейтін жеріміз, сол Алтындау ауылы дейді, тағы Қаратал ауылдары жаңа маңайда. Сол жерден 2007 жылдан бастап серіктестер құрылып, сонда істеп келе жатырмыз. Егін себетін өлкеміздің көлемі 10 мың гектар, жалпы пашня 12 мың гектар, 18 мың егін себетін, мал жаятын жеріміз бар, жалпы жеріміздің көлемі. Сол жерден бері істеп келе жатырмыз, тарих солай басталып, қазір 100 шақты адам істейді. Егініміз биыл келсек жақсы жыл болды, өте жақсы жыл болды деп айтуға болады. Мен өзім байқауымша соңғы 30-40 жылда бұндай жақсы егін болған жоқ. Бәрі тамаша болды. Ауа райы да біздің енді еңбегімізде бар, жаңа тұқымдар мен жаңа техника, мамандар, өзіміздің біраз үйренгеніміз бар деген сияқты, соның бәрі негізінде жақсы егін шығаруға алуға мүмкіншілік берді бізге. Қалай ойлайсыз, ол жаңағы табиғаттың қолайлылығы ма, жоқ бір табиғатқа бәрін тіреп қоймай, басқа да факторлар соған әсер етіп жатыр ма? Жалғыз бір фактормен болса, онда тек қана ауа райын сұрап отырамыз ғой. Жоқ, енді ол негізгі, былай айтқанда, шындық керек. Ылғалсыз, жақсы ылғалсыз егін дұрыстап өспейді, өзінің потенциалын көрсете алмайды, не бір жаңа сорт алсаң да. Сондықтан бұл жерде бірнеше фактор келді деймін. Ең бірінші жаңа ауа райы, айтады, бірнеше жұлдыздар бір кезде бір жерде келіп қонған сияқты. Сол екіншіден мына жаңа технологиялар, қазір влагосберегающий, ылғалды сақтап, сол нелері технологияның арқасында. Сосын кезінде болатын, бір 15-20 жыл бұрын егін сепкенге мәз болатын фермерлер. Қазір егін жалғыз емес, егінді тыңайтқышпен себу керек. Сондықтан қазір тыңайтқыш кіргізе бастадық. Сосын арам шөппен өсімдіктердің, бидайдың аурулары көп болып кетті. Сосын зиян келтіретін жәндіктер көп болды. Соның бәрімен жұмыс істеп, қарсы шығып деген сияқты. Соның бәрін келтіріп, сосын жыл сайын мысалы біздің жұмысшылардың да, механизаторлардың да кәсібі сондай жақсы болып көтеріліп келеді. Соның бәрін қосып, ауа райы, жұмысшылардың арқасында, мына техниканың арқасында, бәрінің тыңайтқыштардың арқасында сондай үлкен жетістікке жеттік. Енді Айбат мырза, осы ұмытпасам, 2-ші жыл қатарынан Ақмола облысы еліміз бойынша осы егіншілік саласында жаңағы жиналған астық көлемі жағынан көш бастап келеді. Жаңа Қостанай облысының біздің дәстүрлі көшбасшымыздың алдын орап кетіп жатыр. Осыған қатысты не айтар едіңіз? Енді баяғы замандан бері осы екі облыс бір-бірімен жарыс бәйге жүретін. Бәйгеде кім көбірек алады, енді ауыл шаруашылығынан орысша айтқанда урожайность көп болады деп сонда немен жүреді. Енді әр облыста, мен айтамын да, Қазақстан ғой, солтүстік Қазақстан облысы бар, тағы да бұл жерде 3 үлкен облыстар, егіннің көп жинайтын жері осы жерде ғой. Оның бәрі біздің облыстың әкімшілігі жақсы жұмыс істеді. Мысалы қаржы, жаңа айтып кеттім ғой, бірнеше фактор деп. Айтпағаным қаржы факторы. Уақытында қаржы берілген. Айтады ғой, недофинансированный бизнес это хуже. Сондықтан бизнес мысалы ашсаң, ауыл шаруашылығы болсын, құрылыс болсын, әр салада уақытында қаржың болып тұру керек. Мысалы
таң айтқыш алуға қаржың болу керек, жұмысшының уақытында несін төлей қоюға, оған бәріне қаржы керек те. Әр мысалы техниканың бүкіл сайманын алып қоюға уақытында қаржы болып тұрғанда, онда жеңілдірек и сонда да нәтижесін береді. Мысалы құрылыста ойбай бүгін тұра тұрайық, келесі күні үшімен де істеп қуып жетеміз дейсің ғой. Онда уақытында бір күн, жарты күн көп нәрсені шешеді. Уақытында мысалы жәндікпен күреспесең, ие болмай қаласың, жеп кетеді мысалы егініміздің бәрін. Сондықтан арам шөп өсіп кетеді көбіне. Соның бәріне уақыт деген бұл жерде үлкен фактор. Сол уақытында істеу үшін қолың қасында қаржың болу керек. Қаржың болсаң, әр нәрсені алып, соны қолданып, түбінде жақсы егін алуға болады. Сондықтан міне екі облыстың айтып отырмын ғой, негізі жарысатынды. Енді Ақмола облысы жұлдыздар жаңғырып тұрады шығар, жақсы. Әр жердің, мысалы, әр облыста сосын мына жердің несі бар, сапасы. Жердің сапасы үлкен мәселе. Үлкен рөлі де. Мысалы, егер 25-30 бонитет болады, о жерде 12-15 алып жатсаң, солтүстік Қазақстанда, Ақмола облысында жақсы жерлер бар да, 70-80. О жерде ойнап отырып 25-30 алады. Жалпы бір единый налог, земельный налог дейді. Соны нәтижесі әрқарта тереңгі ойы, мына бонитетке қарсы адамға субсидия беру керек. Салықты солай төлеу керек. Мысалы, солтүстік Қазақстанның бір жігіттері 70-пен сондай егіні шығып жатыр. Баға бірдей. Сондықтан олар кішкене жағдай керемет қой. Жағдайлары барлар көбірек. Көп, олар жақсы болады. Мысалы, мына жақта Қорғалжын ауданы бар. Мына жақта Ереймент ауданында жігіттер 25-30% одан да төмен бонитетпен жұмыс істейді. Терлейді, тепшейді, қиналады қанша, мен байқаймын да. Бірақ соңында аналар 40 центнер, 30 центнер алады, мыналар 15-12 центнер алады. Жақсы жылдың өзінде. Көрдіңіз бе? Сондықтан қайсының жағдайы жақсы? Шында ана жақтың жағдайы жақсы. Сондықтан біз ана жақта егіні көп, оған еще субсидияны төгеді, салығы бірдей. Мына жақта өзіміздің қазеке азаматтар тұрды сонда, несі жағдайы жерінің несі нәшірлеулері, мысалы бонит нәшірлеулері, сол өзіміздің азаматтар тұрады. Олар сол қой бағады, егін сепсе жаңбыр жаумай жерінің құнарлығы аз болғаннан кейін егін аз болады, сосын жүреді. Сосын айтамыз, неге ауылдан көшіп жатыр? Көшеді. Біз бірдей бәрін, ауыл шаруашылық министрі ме, бәрі бірдей. Яғни қолдауды кім мұқтаж, алдымен сол көру керек дейсіз. Дұрыс айтты, сол. Бір сөзбен айтқанда сол. Біз мұқтажына да мұқтаж емес керек. Егер ол 30 центнер алып отырып, кейбірде шығады, бізге керек те жоқ деп қояды, кіжіңдеп. Енді қалтасы толық, шаруашылығында техникасы бәрі жап-жаңа, керемет қымбат техника алады. Ама жақта баяғы СК-мен или инесимен жүреді. Қайсының жағдайы, қайсының көңілі дұрыс болады. Мынау қарызын төлелмеді. Аналар қарызын біреу тоңып секіреді, біреу сол сияқты тойып секіреді. Мынау тойып секіріп жатыр кейбіреулері. Енді сөзіңіздің жаны бар, өйткені шығыстағы бір іргелі шаруа қожалығының жаңағы басшысымен сөйлескенбіз. Ол кісі мысалы сөзінен байқап қалдым да, былай айтып отыр: менің 1,5 миллиард субсидияда алашағым бар, соны алу керек еді барып деген сияқты жай жеңіл-желпі мәселелер көтеріп отыр да. Ал кейбір шаруалар шынымен мысалы жаңағы бір 50-70 миллион субсидиясын жаңағыдай аңсап, бір соны осы түсе қалса екен деп бір армандап жүретін де шаруаларды көрдік мысалы. Тесігін жауға, секіруге емес, сен біліп. Ол тесігін жауып, әрі қаратай банкрот болмау үшін соны тезірек жапсам екен, келесі жыл аңсап отыратын дұрыс айтасыз. Енді Айбат мырза, жаңа қаржыландыру туралы айтып кеттіңіз. Жаңағы уақытылы бөлінген қаржы, былайша айтқанда, табыстың бір кепілі болып тұр ғой бұл ретте. Енді сіз өзіңіз қаржыны жаңағы шаруашылыққа қайдан аласыз, қалай аласыз деген сияқты мәселеге тоқталсақ. Жаңа айтып кеттік қой, сол қаржы мәселесі өте күрделі мәселе. Сол уақытында алып, уақытында беріп, несие алып, енді қазір ауыл шаруашылығында несиесіз тұруда қиын. Қысқа мерзімде беретін несие болады, ұзақ мерзімде беретін несиелер бар. Қазір мына үкіметке рахмет, бір жағынан кең дала 1, кең дала 2 шығарды. Мына өзіміздің ауданда кредиттік серіктестік бар, Буланд деген. Сол
бұлардың да рейтингтері бар. Мгм. Мысалы жақсы істейтіндер бар, нашар істейтіндер бар. Бізде рейтингтің ең жоғарысы 3А деген категория. Сол біздің өзі Қазақстан бойынша 5-6 КТ-ның ішінде біздің де бұландық серіктестігі, соның ішінде 3 несі бар. 3А деген несі бар. Сол жаңа сервис деген азамат басқарады. Өте білекті, білімді. Кезінде бастағанда әне құлайды, міне құлайды деп жүрген 10 жыл бұрын, 11-12 жыл бұрын. Соны қорықпай, мысалы, жүрегі бар екен деймін, білімі, жүрегі болып, соны ақын көтеріп, қазір алға көтеріп отыр. Сол КТ арқылы не аламыз, қаржыландырамыз. Тек қана мына оборотқа емес, егін себу неге біз техникаға. Мысалы, биыл шілде кезінде байқадық, жаңбыр күзде сосын майлы дақылдар септік. Шемішке септік, рапс септік, лён деген нелері бар, майлы дақылдар, соны сепкенде күзде жақсы егін шығып келе жатқан байқадық бүкіл жерде. Сондықтан элеваторлардың ішінде кепілдік не болады. Техника бәрі тұрады да, уақытында түсірмейді, уақытында алынмайды. Оларды түсінуге болады. Үлкен көлем, үлкен. Сондықтан бұл жерде бізге бір бидай кептіретін, майлы дақыл кептіретін бір сушилка дейді. Керек деп сол мәселемен кіріп, серіктестің бастығына тез арада көмектесіп, соның бәрін білек сыбанып тұрып кірісіп, нәтижесі күзде үлгерді қойып, Ресейдің бір техникасы жақты Барнаул жағынан келеді. Соның арқасында біз өзіміздің шемішкемізді, басқа бидайларымызды шірітпей, ерітпей, уақытында кептіріп, апаратын жерге қойдық. Көп рахмет. Мысалы біз мен ойлаймын, сол 130 миллионның 170 миллионы сақтап қалдық. Ол болмаса, қайтарып алдық деген сөз ғой, қайтарып алдық. Сондықтан осындай моменттерде керемет жақсы. Мына оборотный средствоға алғанда 5%-ға береді. Кең далада ғой. Кең даланың программы жоспары бойынша. Ол жақсы жоспар. Енді 5% деген кешіріңіз, ол ешбір банк бермейді ғой қазір. Қазір бермейді. Коммерческий нелер 25%, одан да жоғары бар. Сондықтан оған рахмет. АКК арқылы алып жатырмыз. Енді АКК бәрібір ғой, кредиттік корпорация дейді, сол бірге істеп жатыр. Жігіттер бәрі жан-жақтан да көмектеседі. Кейбір сұрақтар болса жауап береді, ол жағынан не жоқ. Жалпы мен ойлаймын да, мысалы қазір ауыл шаруашылығынан елден кетіп жатыр ғой кісілер. Неліктен жақында ақша алынбайды, кепіл несі болмай қалады, мүліктері болмай қалады. Сондықтан мәселе көп. Сонда қазір ақырындап мысалы бірнеше волна ауылдан кетудің. 91-де бір кетті, 2000 жылдар бір кетті. Енді бір кетсе, соңғы қалады. Қазір өзі мектепке барып сұраймыз ғой. Бала-шағалар, балаларым, келіңдер, ауыл шаруашылыққа маман болыңдар, үйтіп біз қарап тұрып ойлайды да, мына ағамыз не айтып тұр деген сияқты. Олардың ойлары Көкшетау, Алматы, Астана, шетел, қала кету, аңсап тұрады. Неге екен? Қалада, ауылдарда сондай мәдениет үйлері жоқ деген сияқты қызықпайды. Неліктен екен білмеймін. Қазір интернет болды ғой, бәрі біледі. Баяғыда ауылда тұратын, сөз тұратын, сөзді үйреніп, балақ шағасын өтеріп, қазір мүлде басқа болып кетті. Сондықтан ауыл шаруашылығында мал алам, техника алам, жерім бар, істеймін деген кісіге 5%-дан да төменге беру керек мысалы. Ұзақ мерзімге беру керек. Егер олар енді бір айтам ғой, көшетін болса, ауылда ешкім қалмай қалады. Кәрі-картан қалады, шалдар қалады деген сияқты, басқа жұмыс істейтін кісілер қалмайды. Ортаңғы жаста қазір мысалы статистика бойынша өзімнің байқағаным, мысалы шаруашылықта бір 7-10 жылдан кейін 50% пенсия кетеді. Жастар келіп жатқан жоқ. Бірең саран болмаса. Сондықтан қандай болашағы? Қалай кіммен егін себеміз, кіммен мал желейміз деген сияқты. Сонда неге келіп тұрмыз қазірдің өзінде? Өте қиын. Әрі қаратай одан да қиын болады. Қалай? Ол белгілі мысалы. Қалай әрі қаратай мысалы? Бұл айтамыз енді, мына керемет техника, высокопроизводительный техника, сондай өнімді жоғары сондай техника арқылы 1% баса шығармыз, кісілердің жетпейтіндігін. Екінші жағынан қазір естіп отырмыз, искусственный интеллект, роботизация көреміз. Қазір Қытай шығарып жатыр ғой, мысалы жер жыртатын техниканы шығарып жатыр, соның бәрін көріп, сондай бір тәсіл қолданбаса болмайды. Әрі қаратай ойлаймын, 54 жылы тың игеркізді ғой. Сол кезде бүкіл компартия бар, генеральный секретары бар деген сияқты, комсомолы бәрі үлкен клич лақтырып, сол ауылға келген. Сондай бір көтерілік болмаса, егер
бір моментте 10-15 жылдан кейін бе ауыл енді қалаға жастар көшіп жатыр ғой, сосын әрі қаратай жер босаған сайын ба жаңадан нарыққа шығарып сата ма жерді, арендаға бере ма, түбі әйтеуір қазақпыз ғой, үркіп деген сияқты былай қоқыранып елге барамыз ба, жастар барады деп ойлаймын да. Сондықтан енді ауылдың шаруашылығының қазір жағдайы мәз емес, оны ұстап қалу үшін мына елдің несінде ағаларымыз деген сияқты министрді бәрі біз сияқты үлкен ағалар ақылдасып, соны ақылмен шешкен сұрақ әрқашанда нәтижелі болған. Сол ақылдасып отыру керек. Осы шақырып та менің де ойым біреуге қажет шығар айтқанда. Сондықтан айта әрі қаратай шешен боласың дейді, айта сөйлей бір ненің бір күрделі сұрақтың шешіміне келетін шығармыз. Бұл енді қазақшалап айтқанда жыламаған балаға емшек жоқ дейді ғой. Осы жаңа өзіңіз айтып отқан КТ-ның мәселесінде кезінде осы 2010-2011 жылдары бірен саранған ағаларымыз көтеріп жаңағыдай жерде айтып жүретін. Енді міне неше жыл, бір 10 жылдан артық уақытта кәдімгідей қалыптасып жемісін беріп отырған жүйе болып отыр. Енді Айбат мырза, мысалы сіз бір сөзіңізде айтқан болатынсыз, ұмытпасам егер, жаңа осы аграрлық несие корпорациясымен 2015 жылдан бері 15 жыл бойы жұмыс істеп келе жатырмын дейді. Сол уақыттан бері мысалы сіздің шаруашылығыңыз қаншалықты дамыды, қаншалықты жаңағылай пайдасын көрді осы әріптестіктің, аграрлық несие корпорациясымен жаңа несиелік серіктестіктермен, соған өзіңіз былай талдау жасап көріңізші. Түсіндім сіздің сұрағыңызды. Көмегі зор, басынан айтып кету керек. Шаруашылығымыздың арқасында барлық техникамызды ауыстырдық сол 10-12 жыл ішінде. Жаңадан комбайн алдық, жаңадан техника алдық. Мына бидай тазалайтын тоқ дейді ғой. Оның ішінде алдыңғы жылы 160 миллионға Чехия мемлекетінің Вибрамакс деген машинасын қойдық, оборудованиесін қойдық, тазалау бидайды. Биыл бидай кептіретін қойдық мысалы. Соның арқасында малды алдық. Мысалы, КТ-ның арқасында мал алып, КК-ның арқасында мал алып, әрі қаратай қазір мың бастай қара малымыз бар. Бір мал болмайтын. Соның арқасында малды қорасын салдық, қаражаттың арқасында. Уақытында кісілердің жалақысын төлеп отырдық. Соның бәрі соның арқасында біздің енді жаңа техника болып отқаннан кейін жаңа тыңайтқыш алу уақытында алуының арқасында нәтижесі өсті. Баяғы 11-12 центнерде емес, қазір 20, кейбір нелер алқаптар 40-қа дейін барады берген жүйе. Сондықтан соның бәрі нәтижесі бірге дамып келетірміз. КТ-да дамып келетір, бізді дамып келетірміз, қуанышқа қарай. Түсінікті. Жаңа КТ-ны айтып жатырмыз ғой. Ол жерде мысалы бәрі ортақ, былайша айтқанда жауапкершілік ортақ, ең алдымен. Бұл сіздерге бір белгілі бір деңгейде қолайсыздық туғызбай ма? Мысалы біреудің жаңағы былайша айтқанда шаруасы шатқаяқтап қалды, егін шықпай қалды дейік, малы қырылып қалды дейік, Құдай басына аулақ қылсын. Сондай жағдайда мысалы қалай сіздер әрекет етесіздер? Қаншалықты тиімді жүйе? Ол осыны сұрағыңыз дұрыс. Көп емес, арасында фермерлер қазір уже көбі сенді, арасында осы уақытқа дейін бар, ойбай бармаймын, ананың егін шықпай қалса, жаңа айтқан мал өліп қалса, мен ол жерде бәріміз бірге жауап беруіміз керек, содан қорқамыз деп сондай ойлар бар. Түсіндіресің, ойбай, ол жер келгеннен кейін ол өзінің гарантия, кепілдігі, несие алу үшін ол жерін салады, мүлігін салады. Сондықтан олай болып қалғанның өзінде саған зиян тимейді. Оның мүлігі бар, сатасын да орындап келтіреді деп оныңыз ғой. Сондықтан бас кезінде көбісі шошып жүретін, ойбай, солидарный ответственность деп шошытатын. Қазір шошыту ештеңесі жоқ, келу керек, кіру керек, бірге даму керек, қаржы алу керек, арзан қаржы алу керек. Қазір былай айтқанда тегін қаржы сияқты. Тегін қаржыны алу керек, соны жұмысқа салып, мына дұрыс, мысалы КТ бергенде айтады, қайда жібердің деген. Әр тиын есеп беріп отырасыз. Есеп беріп отырамыз, әр тиын қанша бердік, жанармай алдық па, техника алдық па, мысалы тұқым алдық па, соның бәрін айтып отырамыз, есеп беріп отырамыз. Егер басқа жаққа бір тиын кетсе, онда штраф салады, мысалы үлкен әңгіме болады. Сондықтан ол жағынан дұрыс. Бас кезінде болған ондай кейбір жақтарда болды, біздің жақта ондай болған жоқ. Сондықтан жауапкершілік бірге болғаннан кейін бірге дамуы жақсы.
көмектесеміз. Кейбірде егер оның кінәсі болмай ауа райының кінәсінен бір тағы да бір жағдай болып қалғанда, онда түсінеміз ғой. Бірге істеп жүрген, бір ауданда бірге істеп жүрген білеміз жігіт дұрыс, пейілі дұрыс, ойы дұрыс азамат болса, бір қиын жағдайға келсе, онда көмектесіп жібереміз. Былтыр ұмытпасам, кішкене мына Қарағанды облысы жағында қуаңшылық болып, жаңағыдай КТ-лардың мүшелері жеке машинесін сатып, қарызын жауып, сондайды кездестірген мен. Айтқан сонда өзіңіздің әріптесіңіз, енді сіз сияқты шығар ғой. Ештеңе етпейді дейді, жаңа мен жаңа машинемен енді бір жаз жүрдім. Келесі жылы егін жақсы шығады, сол кезде алам ғой деген сияқты жаңа өз мүлігімен қарызын жақты. Ол азамат менің ойымша көз қарасы дұрыс, жауапкершілігі өте жоғары. Машинеге жауыз алмай темір ғой ол. Аласың, сатасың, мына жақта басқа жерлерге, басқа жігіттерге, басқа сығым тимесін деп, соған ұяты жоғары деген сияқты. Соның бәрін сатып, енді дұрыс деген екен. Сондай жігіттердің болашақ, сондай жігіттермен істеген де қызық. Малға қашан келдіңіз? Қай уақыттан бастап айналыса бастадыңыз? Малды 14-ші жылдан бастадық. Сібаға деген жоспар болды ғой. Сол жоспар бойынша алып. Ең алғашқы бағдарламалар? Ең бағдарлама, сол алдық, мал қорасын салдық, дамыттық, арқарты қаз, мың бастайды, қана малымыз бар. Оның алдыңғы жылдары бір қиын құрғақшылық жылдары, сенің не депозитің сияқты. Мысалы, семіртіліп тұрған, бордақыла тұрған қарамалда бар, беріп, несиең жаба қоясың, кісілерге ақша төлей қоясың уақытында. Бірін-бірі жауып отыр, оны көмек сияқты. Кейбір бір кездерде болды ғой, мысалы, қазір кішкене малдың бағасы көтеріліп, кішкене қызықтау болып отыр. Біз 10 жыл бойы, былай айтқанда, жай мал тағы да бір бағасы болар. Ондай мүмкін емес, сәпсем болмай кету. Соқта сол уақыт заман келді, қазір кішкене бағасы көтеріліп кіріп, қызықтау болды. Мысалы, өзін былай айтқанда уытыққа жібермейді, шығынға жібермей, әйтеуір пайдасын көре бастадық енді жаңадан бастап. Болады олай. Мына қиын заман кезде кейбір 30 бас, 40 бас алғандар болды, олар бәрі жабылып қалды. Соңғы 5-6 жылда бәрі жабылды. Біз сияқты 500 бас, 1000 басы барлар сондай үлкен шаруашылық тоқтап, әйтеуір не қалды. Біздің ауданда, біздің облыста көбінесе солар былай жұмыс істеп қалды. Көбі жауып, енді желкем көрсін, осы малды деген сондай әңгімелер болды. Қазір енді ірі қараның еті біраз қымбаттады ғой. Енді маман ретінде өзіңізден сұрамай кетпей тағы болмас, енді хабарымызды көріп отқан көрермендерді айту мүмкін, неге сұрамады деп. Сондықтан осы еттің қымбатшылығына қатысты не айта аласыз? Жалпы бұл қымбатшылық қаншалықты дұрыс деген сауал бар да. Солай болу керек пе, әлде нарықтың өзі әкеп отыр ма соға? Оның бәрі бұл баға, мен айтам, жоғары баға емес. Мысалы, салыстырып атады ғой, мен өзім естимін, Турцияда 18 мың дейді, анда 20 мың дейді 1 килограммы, 4-5 мыңға көтерілгенге улап шулау қажет жоқ. Мысалы, егер біздің әр қарта егер ет қымбаттамасын десеңіздер, онда кішкене шыдау керек. Мәселе қазір мемлекетте, елде халықтың тұрмысын көтеру керек. Сол етті сатып алатын жағдай болу керек. Әйтпесе, егер ет төмендей берсек, ана мал шаруашылығын жүрген жігіттер өзімізді ғой, мысалы, қойшы осы, болмады-ау. Ақырда басы қысқартайық, жабайық шаруашылығымызды, егер біз енді бизнес қой, мысалы. Жыл бойында шығын шыға берсе болмайды деп. Қайта біз егінмен шұғылданғанның арқасында малды ұстап келатырмыз. Егер таза мал болса, ол кезде біз жағдайымыз, есеп шотымыз келмес еді. Ол шыңға шығып, жабуға мәжбүр болар едік. Сондықтан баға болу керек, фермерді әрқартай шаруа қожалықта даму керек, елге де қымбат болуға тимей керек. Сол баланс тоқ болу керек. Мысалы, үкіметтің, мемлекеттің бағдарламасы да бәрі субсидияның беріп жатқаны, оны көбейту керек. Сондықтан кейбірде мал шаруашылығын өзі ата кәсібімізді жылдан ренжіте береді. Оны ренжітпеу керек. Егер субсидия көбірек болса, мүмкін мына өсімдік өсіретін Россия болса ғой, содан жаққа жіберсе, сол кезде етті қымбат болмас еді, шаруашылықта әрқартай дами берер еді. Ол мысалы спасательный круг деген сияқты, мысалы бізді сақтап қалатын.
Енді субсидия туралы бір шаруамен сөйлескен едім мен. Ол кісі де енді әжептәуір жаңағыдай іргелі қожалықтарды басқарып отқан кісілердің бірі. Ол кісі мындай пікір айтады. Осы субсидия деген былайша негізі керек емес дейді. Неге десеңіз, мысалы мен жаңағы былай мысалға 100 теңгеден алып жүрген тыңайтқышымды барам 150 теңге болып кетті дейді. Мысал ретінде айтсақ. Сосын мен сұрайын дейді, бұл неге 150 теңге болды деп. Сатып отқан кісі айтады, сендерге субсидия беріп жатыр ғой деп. Ондайда әңгімені өзімде естігем, айтамыз, олай айтпаңдар деп айтатымыз. Неліктен? Субсидия керек. Керек. Егер техника жағынан қымбаттап барса, оған үкіметтің органдары бар емес, мысалы, кішкене олар тоқтату керек. Қадағалау. Әй-шәй дейтін бір кісі болу керек қой, мысалы, министерство бар, мысалы, не бір палата предпринимательдер бар, байқау керек қой. Сенің тракторың 100 миллион еді, енді 130 миллион не саладан деген сияқты. Ондай да бар. Но бірақ олар қымбаттата береді деп субсидияны отказ беру ол дұрыс емес. Субсидияны отказ беру керек. Шетелде де береді. Мен мысалы Францияда болдым, талай мемлекеттерде мысалы жұмыстармен барып жүргенде көрдік қой. Керемет әлемдік тәжірибе дейсіз ғой. Әлемдік тәжірибе, қомақты біраз не береді, ақша береді. Соның арқасында әрі қарай дамиды. Сондықтан одан жаңағы енді былай айтқанда ренжіген кезге айтқан сөз шығар. Әйтпесе ол артық емес қой. Ең маңыздысы мына жерінің құнарлығы нашар жерлерге сол жерге керек. Семіріп жатқандарға 70%-80% бонитеті бар жерген жігіттерге керек емес шығар. Соны жаңа айтып кеттім ғой, бөлу дұрыс субсидияны. Ол ауыл шаруашылық министрінің несі, жұмысы. Соны қорықпай, алақтамай, бұлақтамай сұрақты ашық көтеріп, соны талқылау керек. Талқылағаннан кейін шешіледі. Түсінікті. Біраз жігіттердің сол ойы солай. Осы хабарымызды көріп отқан жаңағы негізінен енді біздің негізгі аудитория өзіңіз сияқты сол фермерлер қауымы ғой, немесе соған қызығып жүрген адамдар. Сол ретте ол кісілерге қандай да бір берер кеңестеріңіз, ақылдарыңыз болса айта кетсеңіз. Мысалы бір осы 5 жыл бұрын егіншілікке келген жігітті танимын. Ол кісі осы уақытқа дейін жаңағыдай осы аграрлық несие корпорациясы болсын, немесе басқадай жаңағыдай несиелік серіктестіктер болсын, ешқайсысына жоламайды. Енді қаржыдан тарғады әрине, керек, жаңағы егін еккенде керек, жинағанда керек деген сияқты. Бірақ қойшы солардан аулақ деп жаңағыдай ат-тонын ала қашады да. Мысалы сондай жігіттерге берер кеңестеріңіз болса айтып кетсеңіз. Енді не себептен солай жүрген білмеймін енді. Бірақ та айтатын кеңесім үкіметтің әдейі дамысын деп, шаруашылық ашсын деп, әрі қарай өнімін көбейтсін деген жоспар ғой, мысалы ойда үкіметтің. Сондықтан қашпау керек, келу керек, қағаздары қиын емес, көру керек. Мына КТ-лардың бір рахаты, көмегі, мысалы екінші деңгейдегі банктер бар ғой, сонда кредит алдық қой, сонда келгенде мамандары, менеджерлер шіреніп отырады. Мынаны істе, мынаны істе деп. КТ-ға келсең, бауырым, қарындасым кел, үйретеді, көрсетеді, көмектеседі. Көрдіңіз ба? Сондықтан олар іштескенбей, қорықпай келіп, жерде көмектеседі кісілер де табылады. Мына біреудің шыңға шықпаса зиян тиеді дегенде қорықпау керек, келу керек, түсіну керек, айтқанда оқу керек, не бар екен, қандай программа бар екен, соның бәрін түсініп, сосын әрі қарай дамуға өте қолайлы. Өте қолайлы, керекті, бәрімізге керек. Соған үкіметке рахмет бір жағынан, осындай программалар бар. Әрі қарай дамыту керек қой, мысалы, бір отырғанда бәрін айта алмайсың. Көкіректе көп нелерде бар деген айтайын дегендер. Сондықтан оның бәрі осы дұрыс еліміз даму үшін, халқымыздың алдында дастарханда жақсы тамағы болсын деген сияқты, еті болсын, наны болсын, әппақ, семіз сүті болсын деген сияқты ғой. Сондықтан соған біз болмаса, біз істемесек кім істейді? Дұрыс айтасыз. Бәрі істеу керек. Рахмет. Олай болса, Айбат мырза, алтын уақытыңызды бөліп, сонау Бұланды ауданынан осы Астананың төріндегі біздің студиямызға келіп қонақ болғаныңызға көп рахмет. Енді міне бүгін осындай жарқыраған студияда кездесіп отырмыз. Келесі жолы өзіңіздің жайқалған алқапта кездесуге жазсын. Әмин, айтқаныңыз келсін. Көп рахмет сізге. Рахмет. Қадірменді көрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.